21-22 желтоқсан аралығында Горбунов Дмитрий бастаған ұлттық ғылыми кардиохирургиялық орталығының білікті мамандары Тараз қаласында туа біткен жүрек ақауы бар балаларға ота жасауға келді. Шеберлік сағаты 2 күнге жалғасты. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Ғылыми клиникалық кардиохирургия және трансплантология орталығы 2007 жылы 22 желтоқсаннан өз жұмысын бастаған. Орталықта кардиохирургия, кардиология, реанимация және қарқынды терапия, рентген-эндоваскулярлық хирургия, консультативтік диагностикалық бөлімше және клиникалық диагностикалық зертхана жұмыс жасайды. Орталықта жыл сайын жүрек ақауларымен туылған балаларға 100-ден аса ота жасалады. Ал 1 жасқа дейінгі балаларға күрделі ота бұрын-соңды жасалмаған. Сондықтан Астана қаласынан арнайы шақыртылып отырған дәрігерлердің көмегі арқылы 2 күн бойы 3 ота жасау жоспарланған. Сегодня мы планируем детские операции сложных пороков сердца. Бүгін біз жүрегінде ақау бар балаларға күрделі ота жасауды жоспарлап отырмыз. Біз Жамбыл облысында жүрекке жасалатын күрделі оталарды дамыту мақсатында Дмитрий Горбунов ұлттық ғылыми кардиохирургиялық орталығының білікті мамандарын арнайы шақырттық. Барлық 6 маман келіп, шеберлік сағаттарын өткізді. Астана қаласының ұлттық ғылыми кардиохирургиялық орталығының балалар бригадасының құрамында балалар кардиохирургиясы бөлімшесінің меңгерушісі Дмитрий Горбунов, реанимация бөлімшесінің меңгерушісі Гүлжан Беспаева, функционалдық диагностика дәрігері Ләззат Абикеева, операциялық медбике Гани Камал Ералы және реанимациялық медбике аға Ерболат Ахметов бар. Наргиза Төреқұл, Ислам Қамшыбек, Әлімжан Ақпаев, Жет-Жет Ньюс.